Қайырлы күн, құрметті оқырман. Биыл қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевтың туғанына 95 жыл. Қазақ жырының хан тәңірі Мұқағали Мақатаевтың Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевқа жазған хаты. Ақынның ішкі жан дүниесін, азаматтық болмысын және замана шындығын терең танытатын маңызды рухани құжаттардың бірі. Бұл хат жеке тұлғаның мұңы ғана емес, кеңестік кезеңде өмір сүрген қазақ қаламгерлерінің ортақ күйзелісі мен үмітінің көрінісі. Аса құзырлы Димаш Ахметұлы, қапелінде сізге хат жолдап, өзіңізге тым қажетті асыл уақытыңызды сәл де болса алғаныма алдын ала ғафу өтінем. Мұны бек түсінем, бірақ мені басқалай батылдыққа бара алмаған болар едім. Төзімнің де шегі бар емес пе? Оның үстіне бұл шатпақ ұзақ жылдар бойы жанымды жегідей жеп келе жатыр. Ашығын айтқанда, сізге мені мазасыздандырған жайлардың бәрін жайып салуға бір түрлі қорқақтап, жүрексініп жүрдім. Бұларды бұрын айтпағанымның да өзгеше себеп салдары бар болатын. Сол туралы қымбатты Димашыға еш бүкпесіз жаным қан жылап тұрып айтсам деп едім. Өкінішке қарай қаншама еңбектеніп, тер төксемде бұдан 10 жыл бұрын жіберген қателік еш тыным бермейді маған. Кейде туған әдебиетте қарақан басының қамын күйттеген, көлденең көк аттыдай көріндім. Сондықтан қателігім ешқандай жөнделместей сезініп, ұнжырғам түсіп, көлеңкеде қалуға тырыстым. Әлдегімдер мені де тасадастауға әрекет етті. Бәлкім, менің қамымды жегендер болған шығар. Өз-өзімді иттің етінен әрі жек көре тұрып, әлденеден қорынатын болдым. Осындай сәттерде ойларыммен оңаша қалып, поэзия піріне сыйынатын едім. Айлап жазу үстелінің жанында тапжылмай отырдым. Тек жыр ғана менің жаныма дауа болып, дертімді емдеді. Ол маған адал, таза қызмет етті. Мен де оған қарыздары болып қалғаным жоқ. Ардақты Димаш аға, мен 42 жасқа толып жан тыныштығымды басқа тараптан іздегенімді түсіндім. Өзім келіп, күнәмді жуып шайып, ақмақтығымнан жоғалтқанымды қалпына келтіруге көмектессеңіз, ажал алдында тұрғандаймын. Құтқара көріңіз. Сіз қалай шешсеңіз, солай болады. Ізгілік илтипатпен, Мұқағали Мақатаев. 17 мамыр 1974 жыл.